Жалпы ұзынағаштағы кәсіпті колледжін тыныс-тіршілігімен таныстық. Негізделген 6 мамандық, студенттерге барлық жағдай жасалған, теориялық та практикалық жұмыс қатарынан жүргізеді. Бүкіл кабинеттерде соңғы технологиямен жабдықталған техникалар бар. Және де осы колледждің студенттері біздің кішігірім сыйлығымыз бар. Біз осы екі сыйлықты жасыратын боламыз. Соны тауып алыңыздар, отырыңыздар, және де бізді белгілеңіздер. Олай болса, достар, көрейік. Достар, біздің келесі локация бұл Жамбыл ауданы, Жамбыл ауылы, Жамбыл көшесінде орналасқан Жамбыл атамыздың музейі. Олай болса, кет. И по традиции мы прячем нашу, получается, толстовку и кружку в двух местах. Смотрите следующий столик, где она находится. Мы в столовой, Дарья. Очень вкусно готовит. Смотрите, все так красиво. Оля хочет рыбу. Я, короче, после улькена очень хочу рыбу. Только рыбу. А я борщ. Я вам давался с кури. Гарнир для перевели сон. Спасибо. В общем, хочу был, да? Это со скидкой 10%, да, еще? А меня вот муж 60. Рыба, манты, чай. А вы знали, что у Жамбыл-Жабаева была тачка? Локация — это у нас завод Кастек Инвест. Здесь изготавливают все. Сейчас мы вам покажем. Смотрите, такие банкоматы здесь изготавливают. Вот такие вот лампы. Ну вот столько вот разновидностей. Смотрите, видов. Даже удивитесь, как их много. Вот такие вот, я даже не знаю, что это такое, как объяснить. Плиты, то есть сзади есть лампы. Также вот мебель они изготавливают, разные виды. Вот такие вот, смотрите. Кто угадает, что это, мы вам отправим подарочек от нас. Посмотрите, у всех есть дома. Весной надо приезжать, снимать вот это. Зимой все снимать. Весной уже весной начнется путина, сюда движение начнется. Город тут другой. Все работает, да, у вас? Все на ходу. Сколько у вас работает сейчас? Потому что рыбу заготавливаем.
На заводе работает около 100 человек, все местные жители, то есть поселка Улькен. Улов происходит с весны до глубокой осени. Экспорт получается по Казахстану. Хотим ознакомиться с продукцией завода Аблхае. Сейчас мы видим филе судака. Это, как вы сказали? Это плавник судака. Плавник судака. Это... это филе сазана. Это тушка лишь. Тушка лишь. Без головы, без тушки. В общем, вот так. Наконец-то мы прибыли в Жамбулский район, в село Узунагаш. Завтра мы начинаем нашу съемку по локациям. И не забывайте, что мы прячем в вашем районе нашу колхозку. Салем, достар, біз бүгін Жамбыл ауданындамыз, толығырақ айтсақ Узунагаш кәсіпті колледжіндеміз, олай болса сол колледждің кіші тынысымен танысайық. Жүріңіздер. Сонымен қымбатты достар, біз бүгін міне Узунагаш кәсіпті колледжіне келдік. Сол осы колледждің директоры Алтаев Болат Бекбосынағаның кабинетіндеміз. Кіші тынысымен танысайық. Жүріңіздер. Бұл колледжде жалпы 500-ден астам студент бар, және де 57 ұстаз қызмет етеді. Және де студенттердің өз еркімен жасалған қайырымдылық жәшік бар. Оған студенттер өзінің көмектерін, яғни мұқтаж жандарға қандай жәшікке салып, мұқтаж жандарға көмектеседі. 12 мыңда кітап қойып. 12 мың кітап. 12 мың кітап. 2 мың орынға арналған актовый зал. Көріп отырғандарыңыздай, колледждің асханасы, яғни студенттерге түскі уақытта 580 теңге бір адамға тамақ ішуге болады. Бұл нағыз студенттік баға деп айтамын. Құрметті оқырмандар, біз колледждің тыныс тіршілігімен танысудамыз. Бүгін электромонтер сабағының пәнімен танысайық. Менің есімім Самат Бол. Дидар Ержанұлы. Дидар Ержанұлы. Бізге кішігірім жаңағы бүгінгі сабақтың несіне жоспарымен кішкене таныстыра кетсеңіз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы трекке шығу. Трекке шығу, бірінші трекке шықпас бұрын техника қауіпсіздігін сақтап. Транспортировки зерна, сена и другие сельскохозяйственные работы мы сельскохозяйственный вариант КАМАЗ наш. Талада жүрге болады, автодромда жүрге болады, ауыл арасында тағы поляларда жүрге болады. Шартына кірді. Сіз қазір жол қозғалыс ережесін бұздыңыз.